Бәріңе сәлем! Бүгін біз «Қазақ Ойл соғым сыйлайды» науқанының келесі жеңімпазын құттықтауға келіп қалдық. Астана қаласының тұрғыны Нұрболат «Соғым сыйлайды» науқанының екінші кезеңінің жеңімпазы атанды. Нұрболат, сізді жаңа жылдық науқан, «Қазақ Ойл соғым сыйлайды» науқанының жеңімпазы атанғаныңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл сыйлық сізге күлімдеген бір сәттіліктің белгісі. Осы сәттілік сізді жыл бойы сізбен бірге болсын. Құттықтаймыз. Рахмет, рахмет. Рахмет. Осы «Қазақ Ойл соғым сыйлайды» акциясының жеңімпазы болғаныма өте шын жүректен қуаныштымын. Біз негізі көп балалы отбасымыз. Балаларымның несібесі деп санаймын. Акция очень вообще классная, очень хотела выиграть. Заправляемся в Казак Ойл почти каждую неделю, и всегда полный бак. И прям очень мечтали выиграть. Сіздердің ұтып алған еттеріңіз «Бекбота» ет компаниясынан халал жылқы еті. Бір соғымның, яғни толық бір жылқының еті 180-200 килограммдай шығады. Сіздерге берекелі ет болсын, сіздерге табыстаймыз. «Қазақ Ойл» компаниясының өнімін 10 жылдай қолданамыз. Клиенті болып есептелеміз енді. Осы биылғы жылқы жылы барлық қазақстандыққа, баршамызға, әрбір отбасына тек қана жақсылық, қуаныш жыл болсын. Балаларымыздың болашағы жарқын бола берсін, саналы, гүлдену ұрпақ болып өсе берсін. Рахмет сіздерге.